Орынсыз талақтың үкімі қандай? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах вассалату аля набиина. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мынадай айтқан сөзі бар: Алланың рұқсат берген істерінің ішіндегі Алла разы болмайтын, ұнатпайтын іс талақ деп айтқан. Талақ бұл шариғатта бар дүние, және де ол отбасы ары қарай бірге өмір сүре алмайтын болса ғана, әйелдің жағдайы қиындыққа ұшыраса, немесе ер азамат әйелдіңден жәбір көретін болса, отбасында отбасылық сондай зорлық зомбылық болатын болса ғана шешім деп қарастырылады. Дегенмен талаққа шариғатымызда аса жауапкершілікпен қарайды. Міне сондықтан да талақтың әзілі де, некенің әзілі де, талақтың да, некенің де әзілі де шындық болады, шындығы да шындық болады деп айтқан. Бұл сөздермен ойнауға болмайтындығын, бұл сөздер ислам қоғамында мұсылман адам үшін аса қасиетті, қастерлі ұғым екендігін көрсетеді. Міне сондықтан да отбасында кикілжің болған жағдайда бұл сөзді айтпау керектігін шариғатта қатаң ескертеді. Сол себептен де талақ сөзін тек қана ер азаматтарға ғана шариғатта рұқсат берген. Оның бірден бір себебі, ер азамат қай жағдайда болмасын өз тіліне иелік ете алады. Сондықтан ашу үстінде болсын бұл сөзді айтпайды деп ер азаматтың құқы ретінде бекітілген шариғатта. Ал әйел баласы сезімнің адамы болғандықтан ертең күні шаңырағы ойран болмау үшін ол құқықты бермеген. Тек қана бір жағдайда ғана әйел талақ сөзін айтуға, немесе талақты талап етуге рұқсат етіледі. Егер отбасында әйел зорлық зомбылық көріп жатса, өзінің отбасындағы өзіне тиесілі ақысы күйеу бермей жатса, сонда ғана сот арқылы менің ақым шектеліп жатыр, құқым тапталып жатыр, мен мұндай шаңырақта өмір сүре алмаймын деп арыздануына болатындығын айтады.